Türkistan'dağı mektepterde Yasaui tanu pәні оқытылмақ. Бұл жөнінде ұлы ғұламаның 930 жылдығына орай шаһардағы нөмір 28-ші мектеп лицейінде өткен Yasaui мұрасындағы құндылық атты республикалық ғылыми конференциясында айтылды. Сондай-ақ жиынға қатысушылар білім ұясына Қожа Ахмет Yasaui-дің атын беру туралы ұсыныстарын жеткізді. Конференцияда тағы қандай мәселелер мен ұсыныстар айтылды? Тілші материалында. Seminar İslam dininin Orta Asya'ya kengen taraluğuna türtkü bolgan ustaz Қожа Ахмет Yasaui'nin 930 yılına arnayı dayındalgan köşpeli muzeymen bastaldı. Körmege Yasaui'nin şığarmaları, ğulama jayında jazılgan zerteuşilerin eңбектері koyuldu. Жиынға Yasaui'nin eңбектерін зерделеп жүрген ғалымдар және Астана мен Алматы қаласынан арнайы келген мұғалімдер қатысты. Қонақтар Yasaui хикметтерін арналған сабаққа қатысып, ақының өмір жайлы әзірленген оқушылардың сахналық қойылымын тамашалады. Қожа Ахмет Yasaui ақын, сопылық поэзияның негізін салушы, күллі шығыс мұсылмандарының рухани ұстазы, ұлы ойшыл. Ғұламаның 930 жылдығына арналған семинарда Yasaui танушы ғалымдар діни қайраткердің өмірі мен шығармашылығы жайында баяндама жасады. Қала әкімдігінің бастамасымен білім бөлімінің басшысы Оразгүл Қолдасова Түркістан қаласындағы мектептерде Yasaui тану пәнін енгізу туралы ұсыныс жасады. Мектеп пән ретінде Абай тану деп жатырмыз, пәндер кіріп жатыр. Сондықтан Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық білім академиясына ұсыныспен шықтық. Yasaui тану пәні болып кіріп жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Бала тәрбиесіне бірінші көңіл бөліп, одан кейін біз ілімімізді беріп жатсақ, нәтижесі мол болады деген үлкен үміттеміз. Конференцияда Yasaui тану пәнін мектеп бағдарламасында оқыту әдістемесі және сол әдістемеге көмекші құралдар көпшілікке ұсынылды. Сондай-ақ мектеп ұжымы атынан нөмір 28-ші мектеп лицейіне Қожа Ахмет Yasaui-дің атын беру туралы ұсыныс айтылды. Мектебіміз 28-ші мектеп лицей деп тұр. Қожа Ахмет Yasaui атындағы мектеп лицей болса екен деген ұсынысымыз бар. Біз мектепке берілсе екен аты деген. Екінші ұсынысымыз Қазақ-Түрік университетінің аға оқытушылары, аға буындарымыз Yasaui тануға байланысты оқулықтар дайындаса. Жас ерекшеліктеріне байланысты Yasaui хикметтері аударылса, соған арналған бағдарламалар шықса деген ұсынысымыз бар. Сондай-ақ Астана мен Алматыдан келген мұғалімдер де бұл бастаманы қолдап өз тәжірибелерімен бөлісті. Алматыдағы Yasaui атындағы нөмірі 123-ші мектеп гимназиясының тарих пәні мұғалімі Айнаш Әзірбаева Yasaui мұрасын мектеп бағдарламасында үш кезеңге бөліп оқыту керектігін жеткізді. Сол арқылы оқушының бойына салт-дәстүр мен адами құндылықтарды сіңіруге болатынын атап өтті. Бұл кісінің мұрасын зерттеп, одан ары қарай бүгінгі ұрпаққа беру бұл менің әріптестерім, ұстаздардың міндеті деп ойлаймын. Yasaui тану бағдарламасы да болашақта Қазақстан мектептерінде оқытылса деген ұсынысым бар. Адамның рухани құндылығына үлкен үлес қосатын зор мұра деп айта аламын. Семинарға қатысқан оқушылар да Yasaui жайында көптеген тың мәліметтерге қанығып, хикметтерінен тәлім алды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 KZ, Түркістаннан.